1941-45 жылдардағы Сұрапыл соғыс, екінші дүниежүзілік соғысы тарих қойнауына енгенімен, жылдан жылға оның адамзат тарихынан алар орны тереңдеп, қадыры артып келеді. Биыл қанды қырғынның аяқталғанына 70 жыл толуына орай, елімізде майдангерлердің ерліктері жас ұрпаққа үлгі өнеге етіліп, ұлықталып отыр. Күн санап қатары кеміп келе жатқан соғыс ардагерлеріне мемлекет пен қоғамдық бірлестіктер тарапынан түрлі қамқорлықтар қаралып, жағдайлар жасалуда. Мақтаарал ауданында да осындай игі істің куәсі болдық. 1418 күн Мақтаарал ауданынан майданға аттанған 13 мыңнан астам азамат осыншама күн елден жырақта оқ пен оттың арасында жүрді. Көрер жарығы болып елге оралғандары 3932-сі ғана. 12 жауынгер кеңес одағының батыры деген даңқпен туған жер топырағын басты. Қанды қырғынды көзімен көріп, ерекше ерлігімен дараланған жауынгерлердің бірі Изан Джакабаев ақсақал. Бүгінде 91 жаста, Украина Беларусь жерінде жүріп, жаумен шайқасқан оның кеудесін сан рет оқ тескен. Бірақ дене жарақатына байланысты елге оралуды намыс көрдім дейді. Мәңгілікке қоларбаға танылған қарияның ерліктері ескерліп, биыл аудан әкімдігі тарапынан тұрғын үй берілмекші. Соғысқа менің шақырылуым 42-ші жылы октябрь айы. Қазақшасы Курска ин дегенді ескен болсаңдар керек. Сол жерде бастадым. Орысты Балқан тауының аяғында Австрияның қаласы Грац деген жерде тамамдадым. Өзі келіп сауал жауап қылып өздері беріп отыр ғой үйді маған. Әлі берген жоқ, берейін деп жатыр бірақ. Зұлматқа толы соғыс жылдарында тылда аянбай еңбек етіп, ерлік көрсеткен жандардың бірі Сабыр Исабеков. Бүгінде 90-ның бесеуін бағындырған ақсақал бейбіт заманның қадірін бізден артық біледі. Соғыс оты тұтанғанда үлкендермен ұйық тірестіре еңбек етті. Ерте есейді. Еткен еңбегі еш кетпей сан мәрте алғыстарға ие болды. Соғыстан кейінгі қиын қыстау жылдарда шаруадан қол үзбеді. Қазір де қимылы ширақ, ісі тың. Әйтеуір өзіміз кішкентайымыздан жетім қалып оқымастан шешеміз бейшара жұмыс істеді қой. 11-12-ден ары қарай. Ал енді кеше соғыстың уағында шырақ бір кілей бидай үшін жұрт қаңғырып жүрді ғой. Ол уақытты Құдай жастарға бермесін. Мақтаарал ауданында бүгінде 1941-45 жылдардағы соғысқа қатысқан 27 ардагер тұрады. 2800-ге жуық еңбек ардагері тағы бар. Жеңістің 70 жылдығы аясында жастығын от жалмаған қарттарымызды құрметтеу парасатты іс. Марал Түкенова, Нұрлан Әлімбаев, Бауыржан Найманов, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат.